Құлжалы аймақта ұл өсірген, құрмадай тәтті қыз өсірген, көкжал мінез көк бөрі, рухы жалын өрт демі, бүгінгі керемет қуанышымыздың бекзадалары мен бектері, баршаңызға қош келдіңіздер дейміз. Келген адамдарымыз құтты болсын дейміз. Мінекей, әулетімізге қадірлі төрге шығып жатқан құдаларымызға қош келдіңіздер, төрге шыққандарыңыз құтты болсын деп құдаларға бір қол соғып қойсаңыздар құдалар үшін. Ой, рахмет. Не деген пейілдеріңіз сіздердің, бір шапалақ қойсаңыздаршы. Рахмет. Мінекей, қазақтың киелі ғой топырағы, әрқашан той мен думан атырабы. Қонағына қолда барын жайып беріп, өздері қалған жеп отырады десек, бүгінгі дастархан бір барымды көрсетейін деп емес, Алланың бергенін бөлісейін деп, той беріп мақтанайын деп емес, аз да болса қуанышты бөлісіп, шаттанайын деп жайылған дастархан. Ниет адамнан, нәсіп Алладан.